Бұл жеңіске жетпіс бес жыл мереке қарсаңында 66-та 55 әскери бөлімінің сарбаздары соғыс ардагері Вера Латкованың үйіне барды. Бейбіт күн үшін күрескен жанға зор денсаулық тілеп, мерекемен құттықтады. Ардагер биыл 96 жасқа толады, Алтай өлкесінде дүниеге келген. Майданға 1943 жылы шақырылды. Әскери міндетін Сталининградта бастаған. Зениттік артиллерия полкінде дабыл беруші болып, сұрапыл соғыстың ортасында жүрген. 1977 жылы күйеуі қайтыс болғаннан кейін ол Қазақстанға ұлымен бірге көшіп келеді. Қазір ардагерге келіні қамқорлық етіп отыр. Всем, чем можем, поддерживаем ее. Вот. Мереке қарсаңында құттықтап келген жандарға алғысымыз шексіз. Әскерилер жыл сайын ыстық ілтипатын білдіріп, азық-түлік әкеледі. Біз үшін бұл үлкен құрмет. Анамыздың жанындамыз, әлеуметтік қызметкерлерде барынша қамқорлық жасауда. Өңірде ардагерлер жыл сайын сиреп келеді. Олардың арамызда жүргенінің өзі қандай бақыт. Жеңіс күні құтты болсын.